Сәлем, достар! Бұл видео ерекше видео, яғни 1000 жазылушыға жеттік. 1000 жазылушыға мен алды күні жеткем, кеше жеткем. Ертеңінде видео түсіріп жатырмын. Енді ауырып қалған болмаса, былай бар, бәрі жақсы. Достар, арна жазылып кетейік, 2000 жазылушыға жеткізіп салайық, 10 жазылушы жеткізейік, 100 000 жазылушы жеткізейік, миллионға жеткізейік. Неше түрлі влогтар шығады, ғарыш, спорт, сізге ұнайтын видеолар деп ойлаймын. Енді Қазақстанда шықпаған видеолар осында шығады, Ресейде шыққан видеолар осында шығады. Енді алда да, алда да қалайды, алда енді алдымызда видеороликтер, яғни влогтар түсіреміз, адамдарға көмектесеміз, өзімнің өмірімді түсіремін. Ғарышты қоя тұрамын ғой деймін. Енді ғарышты әзірше қоймаймын, осылай ғарыш туралы болады, өйткені маған ғарыш өзіме ұнайды. Енді немесе спорт болады, мотивация, барлығы болады. Арна жазылып кет, егер жазылмасаң, достармен бөліс. Енді Қазақстан 2024 YouTube бастауға бола ма деген сұраққа келсек, YouTube бастауға болады. Мен бастап жатырмын 2024. 2026 жылы қандай ютубер болады екен, сондай маған сұрақ болып тұр ше. Арнаға жазыл, кешке жатырмын. Екінші каналыма жазыл, екінші каналым Сұлтанус, ол фиолетовый ава, мынау қызыл ава. Сұлтан спорт қана жазыл, екеуіне де бірақ жазыл. Видеолар күн сайын шығады. Қош, сау бол. Сұлтан спорт арнаға жазыл.